Саламатсыз дарма. Бүгінгі дәрістің тақырыбы пайдаланушы кітапханаларын құру және жүргізу тәсілдері. Мақсаты пайдаланушы кітапханаларын құру және жүргізу тәсілдерін қарастыру. Мэплі релиздер пакеті басты мэплі кітапханаға ұқсас пайдаланушы кітапханалармен жұмыс істеудің тиімді механизмдерін жасауға арналған бірқатар құралдарға ие. Бұл кітапханалар пакеттің ортасында бар құралдарды пакеттің стандартты құралдарына ұқсас қол жеткізу деңгейінде пайдалануға мүмкіндік береді. Пакеттің басты кітапханасы ең жиі қолданылатын процедуралар мен модульдерді қамтиды. Олар пакеттің ядросына қосылмаған. Бұл кітапхана LIP пакетінің анықтамалығында орналасқан және файлдар жиынтығын қамтиды. Кітапхана үш басты файлды қамтиды. Maple HDB, Maple IND және Maple LIP. Ал кейбір басқа файлдардың болу-болмауы пакеттің ағымдағы релизіне байланысты. Жасалған және реттелген процедуралар мен программалық модульдерді мәтіндік файлдарда Maple тілдің кіріс форматында сақтауға болады. Бұл жағдайда олар кейіннен анықтаудың ағымдағы сеансына процедураларды және программалық модульдерді дұрыс жүктей отырып read сөйлем арқылы оқылады. Модульдерге арналған пакеттің стандартты құралдары ішкі Maple форматтың M файлдарында оларды дұрыс сақтауды қамтамасыз ете алмайды. Процедуралар мен модульдерді сақтау келесі форматтағы сейф ұсыныстарын орындау нәтижесінде жүзеге асырылады. Сейф N1, N2 және тағысындағы NK, CF немесе сейф параметр ретінде жақшаның ішінде N1, N2 тағысындағы NK, CF мұнда нақты NG аргументтері сақталатын процедуралардың және немесе модульдердің идентификаторларын анықтайды. Ал CF қабылдаушы файлдың спецификаторы аты немесе файлдың толық жолы болып табылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.